Кетсіңдер ме балалар, математика 1 сынып 12 сабақ. 12 сабақ 6 саны және цифры. 6 саны және цифрымен танысасың дейді балалар. Бірінші тапсырмаға назар аударайық. Сурет бойынша неше сөзін пайдаланып сұрақтар құрастыр дейді. Өнерпаздардың санын салыстыр дейді. Балалар, енді неше сөзін пайдаланып сұрақтар құрастырып көрейік балалар. Суретке қараймыз да сұрақ құрастырамыз. Суретте неше биші қыз бар? Бір биші қыз бар. Екінші суретте неше шар бар? 6 шар бар екен. Үшінші суретте неше биші ұл бала бар? Қараймыз, неше ұл бала бар екен? 5. Суретте неше әнші бар? 6. Енді салыстырамыз. 5 ұл биші мен 1 қыз бала бишіні салыстырамыз. Яғни 5 артық 1-ден болады. Және 1 кем 5-ден болады. Келесі екінші тапсырма, мысалдар құрастыр, есепте дейді. Балалар, қараймыз, бірінші суретте 4 қыз бала және 1 ұл бала бар. Енді оларды біз жазамыз. 1 қосылған 4 тең болады 5. Екінші суретке назар аударамыз. 2 ұл бала, 2 қыз бала. 2 қосу 2 тең болады 4. Үшінші суретке қараймыз. 1 ұл бала және 2 қыз бала. 1 қосылған 2 тең болады 3. Келесі 3 ұл бала, 3 қыз бала. Тең болады 6. Осылай дәптерімізге әдемілеп жазамыз. Үшінші тапсырма. Әр сөреде 6 заттан болу үшін тағы неше заттан қосу керек? Ал балалар, қараймыз. Бірінші суретте домбыра көрсетілген. Бір ғана домбыра. Енді ол 6 болу үшін тағы неше домбыра қосамыз балалар? 5 домбыра қосамыз. Яғни 1 қосылған 5 тең болады 6. Келесі даңғыра 3 бар екен. Енді ол 6 болу үшін оған 3-ті қосамыз. Сонда 3 даңғыра тағы қосатын болсақ, барлығы болады 6 даңғыра. Келесі баян дейді. Ол 2 екен. Оған тағы 4-ті қосқан кезде балалар 6 болады. Асатаяқ 5 екен. Оған қосамыз 1-ді, 6 болады. Тұяқтас 2 екен. Оған қосамыз 4-ті, тең 6 болады. Сыбызғы 2 екен. Оған қосамыз 4-ті, тең болады 6. Түсіндіңдер ме балалар? Келесі 4-ші тапсырма, сандарды салыстыр дейді. Ал балалар, салыстырайық. 5 және 6. 5 кем 6-дан. 4 кем 6-дан. 6 артық 5-тен. 2 кем 4-тен. 3 кем 4-тен. Және 5 артық 2-ден. Осылай дәптерімізге әдемілеп жазамыз. Балалар, бүгінгі сабақ түсінікті болды ма? Сабақ түсінікті болса, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Сау болыңдар.